Сәлем, достар! Сіздермен бірге кино айтушы. Мен бүгін сіздерге 2009 жылы шыққан ужасы трейлер жанрындағы «Последний дом слева» фильмінің қысқаша сюжетін баяндап беретін боламын. Бейне басталмас бұрын каналға жазылып лайк басып кетіңізші. Бұл сіздер үшін бірнеше секундтық іс, ал біз үшін үлкен қолдау. Ендеше кеттік. Екі полиция қауіпті қылмыскер Кректі түрмеден алып барады. Темір жолынан өте бергендерінде оларға бір көлік келіп соқтықсады. Бұлар қылмыскерді құтқаруға келген Фрэнсис пен оның махаббаты Седи. Полицейлердің көзін құртқан банда кезекті қылмыс орын алған жерден қашып кетеді. Кулин бұл отбасы қала сыртына бағыт алды жаздық демалыстарын өткізу үшін. Діттеген жерлеріне келгесін отбасы мүшелері орналаса бастайды. Қонақ бөлменің бос екенін байқаған Мэри өзінің сонда орналасқысы келетінін білдіреді. Өздерінің заттарын орналастырып, болғасын алыс емес жерде тұратын құрбысы Пейджбен көрісуге кетеді. Ол кішігірім супермаркетте жұмыс істейді. Қыздар арасындағы әңгімелерін айтып отырғандарында құрбылары біртүрлі жігіт Жастинмен танысады. Пейдж оған шөп үшін құжатсыз темекі сатуға келіседі. Олар жігіт тоқтаған ғимаратқа қарай бармақ, Мэри көлікте қалмақ, құрбысы шөпті алып келгенше, құрбысы ұзаққа жоғалып кеткесін ішке кіреді. Сөйтсе құрбысы жаңа танысымен керуетте жатып алып шөп тартып отыр екен. Оларға Мэри қосылып, жастар көңілді уақыт өткізе бастайды, бірақ олардың көңілді уақыттарын Седи, Крэг пен Фрэнсистің пайда болуы үзеді. Жастин өзінің әкесі мен ағасының алдында таныс емес қыздарды алып келген үшін ақталуда. Фрэнсис пышақты Пейджтің мойнына тақайды, құрбысы Мэри болса, оған зиян келтірмеңдерші деп жалынуда, мен сендерге барлық затымды беретін боламын деп. Пейдж көмек шақырып айғайлайын деген әрекет үшін Раквинадан соққы алып, есін жоғалтып алады. Крэг барлығына көлікке отырыңдар деп бұйырып, олар қонақ үйді тастап шығады. Көліктегі тұтандырғыштың көмегімен Мэри Седиге шабуылдап көлік ішінде арпалыс басталады. Осының салдарынан көлік жолдан шығып кетіп, ағашқа барып соқтығысты. Мэри қашып кете алған, бірақ оны Крэг ұстап алып, Жастинге оған күшпен ие бол деп бұйырады. Соққының бәрін өзіне алған Пейдж Крэгті балағаттауда. Оған ашуланған Крэг оған бірнеше соққы жасап, баласының, құрбысының және бауырының көзінше Мэриді зорлауға кіріседі. Қызға қайтыс болып кеткен ағасы сыйлаған медальонды жұлып алып лақтырып жібереді. Парлығы аяқталған кезде Мэри ақырындап көтеріледі. Еркекке тас лақтырып жіберіп орманға қарай қашады. Өзенге жақындаған ол суға секіріп кетті. Ол жүзумен айналысқандықтан ол судағы жылдамдығын тез арттыра алды. Құрбанымыз қашып кетеді деп қорққан Крэг оған қарай оқ жаудыруда. Оқтың бірі Мэриге тиіп қансыраған қыз тоқтап кері айналады. Ал айналасы бір сәтте қызыл қанға боялады. Құрбанымыз өлді деген олар өздерінің орындарына қайтады. Көліктері соғылған, ауа райы да нашарлай бастады. Кешкі астарын аяқтап болған Жонни мен Эмма есіктің тарсылын естиді. Олардың алдарында дәл сол төртеуі. Олар өздерінің көлік апатына түскенін айтып, бізге түнейтін орын беріңіздерші деп өтінеді. Фрэнсистің мұрны сынған, хирургия саласында еңбек сіңіретін Жонни оның мұрнын түзетуге көмектеседі. Ал Эмма болса түн жарымда келген қонақтарға ыстық сусындар мен жылы жамылғылар ұсынуда. Телефон байланысы мүлдем жұмыс жасамайды. Крэг такси шақырғысы келген, бірақ шақыра алар емес. Олардың үйі алыстау жерде орналасқандықтан Жонни оларға осында қонуды ұсынады. Бойындағы қобалжулар мен үрейді басайын деген Жастин орнынан тұрып асханаға қарай бағытталады. Асханаға кірген жігіттің көзқарасы отбасының суреті ілулі тұрған тоңазытқышқа түседі. Арасында Мэридің де суреті бар. Өзінің қобалжуын білдіріп қоймас үшін әжетханаға шабылып алады. Ал әкесі есік арқылы баласына ештеңе білдіріп қоймауды бұйыруда. Эмма оларға қонақ бөлмеге орналасуды ұсынады, ал қолы шаралы Мэри өзінің ауырсынуларына қарамастан жаңбыр астында жүзіп келеді. Үйден алыс емес орналасқан көпірді көрді. Асханаға қайта оралған Жастин онда орманнан алып алған Мэридің медальонын қалдырады. Кейін қалғандарымен бірге жатар орынға қарай бағытталады. Жалғыз қалғандарында Эмма өзінің нашар сезімдерімен бөлісе бастайды. Олар қонақ қылып жатқан адамдар жақсылардың қатарынан емес секілді деген. Осылай жүргендерінде сырттан дауыс естиді. Сыртқа шықса жаралы қыздары жерде жатыр, қыз есінен танып қалған, сондықтан да ата-анасы онымен не болғанын білмейді. Қызын қолынан ұстап алған әкесі оны үйге алып кіреді, алғашқы көмекті көрсету үшін. Қыздың иығын оқтың жаралағанын байқаған Жонни әйеліне қажетті заттардың бәрін алып келуді бұйырады, шарасын тану үшін. Асханада керекті заттарды жинап жүргенде қызының медальонын байқап қалады, Жастин ішкен ызысын қасынан. Сырттай тексеру жасаған әкесі қызын зорлағанын түсінеді. Жоннеге ашуға ерік беретін сәт емес, өйткені қызы алғашқы көмекке қатты мұқтаж. Қызының демалуы дұрыстала бергенде Мэриден не орын алғанын білуге тырысуда, бірақ қызы терең ұйқыға батып кетеді.
Қазаның медальонын асханадан тауып алған Эмма оны шақырылмаған қонақтар тастап кеткен болуы мүмкін екеніне сендіруде. Енді ғана қыздарының суретін көрген Жастиннің жағдайы неліктен нашарлай бастағанын түсінген секілді. Өзінің отбасына қауіп төніп тұрғанын түсінген Жонни әйел мен қызын алып бұл жерде тастап кетпек. Эмма күйеуімен келісіп олар жолға дайындала бастайды. Өздерінің қайықтары мен өзінің қаруын тумбушкаға қойған Крэг ұйықтамақ. Ол әжетханаға қарай кеткен кезде Жастин ақырында білдірмей барып қаруды қолына алып алады. Жонни сарайдан катердің кілтін табуға тырысып жатқанда үйге Фрэнсис келеді. Қуанышқа орай Мэри олардың көздерінен таса жерде. Қатты шөлдеп тұрғанын білдірген Фрэнсис тоңазытқышқа бармақ. Бірақ оны Эмма тоқтатады. Эмма одан да бірге вино ішейік деп осыны жасайды. Фрэнсис каминнің алдында отырып ішкісі келетін қалауымен бөліседі. Осылай сол бөлмеге кіре бергенде жерде жатқан Мэриді көреді. Күтпеген жерден пайда болған Эмма оның басын бөтелкемен жарады. Бірақ әлі есінде Фрэнсис қайта бұрылған сәтте қолына пышақ алып алған Эмма оған бірнеше рет пышақты сұғып алады. Бірақ бұл жынды бола бастаған Фрэнсисті тоқтатар емес, ол әйелді жатқызып алып бірнеше рет соққы жасайды. Осы сәтте оған көмекке күйеуі келеді. Олар алғашында қылмыскерді раквинаға тұншықтырып өлтіргісі келген. Алайда ол тығынды судан алып қалған кезде олар ұсақ тағышты қосып қалып, Фрэнсис адам төзгісіз азаппен қинала бастайды. Азапты айқайды тоқтатайын деген Жонни оның басын балғамен ұрады. Қолдарына қолды қаруларын алып алған олар қонақ бөлмеге бағытталды. Олар Седи мен Крэгтің керуеттерінің қасында отырған Жастинді көреді. Жігіт оң қатпай Жонниге қарай қаруды созады. Жасөспірімнен қаруды алған еркек патронды тексеруде. Қарудың тырсылдаған дауысынан оянып кеткен Седи мойнынан оқ алады. Крэг болса қарудан жалтарып қашып кетпек, алайда есік алдын Эмма қарауылдап отыр емес пе? Басқа жол таппаған ол терезеге қарай секіреді. Ал шаралы Седи ваннаға қарай тығылды. Ішке кіріп келген Жонни мен арпалса кетеді, бірақ оны сонда да Эмма пистолетпен атылған оқпен өлтіреді. Үйдің негізгі бөлігіне кірген Крэг өзінің бауырының мәйітін көріп, Калинвудтар отбасының кім екенін түсіне алар емес. Ол басын қатырып тұрған сұрақтардың жауабын Жоннидің әмияндағы отбасылық суреттен табады. Ал жұбайы қызын жұбатуға тырысып жатқанда үй иесі негізгі үйге ақырында еніп барады. Олар қызын сарайға апарып қайыққа орналастырады. Крэг жоғарыда жасырынуда өтірік дыбыстар мен тоқтаусыз сөздер арқылы Жонниді шатастырмақ. Қылмыскердің әйелін өзен бойынан көргенін естіген Жонни қадамын жылдамдатады. Екеуінің арасында арпалыс басталып, қылмыскер еш қиындықсыз басымдық алуда. Ол қарсыласын сағын сындыруға тырысуда, қызын қалай зорлағанын толыққанды баяндап, оны соққының астына алған Крэг оған соңғы соққыны жасауға дайын еді. Алайда кенеттен артында қарудың сақтандырғышының дауысын естиді. Сөйтсе ол әкесін нысанада ұстап отырған Жастин екен, бірақ қаруынан оқ атылмай қалады. Ашуы бойын кернеген әке өз баласына көсеу тығып алып, ұлын өлтіріп тастамақ, бірақ оны Эмма мен Жонни тоқтатады. Екеулеп жүріп әйел мен күйеуі Крэгті еңсереді. Көзін ашқан Мэри таңның атып келе жатқанын, ал өздерінің катермен үйлерінен алыстап бара жатқанын байқайды. Олар қылмыскерлердің ластеріне араласпай, бар күшімен оларға қарсы тұруға тырысқан шаралы Жастинді де өздерімен бірге алып алды. Өз есіне келген Крэг Жоннидің кейпін көреді. Еркек оған сен мойныңнан аяғына дейін сал болып қалғансың дейді. Оның басы микротолқынды пешке қойып, оны қосады. Еркекті өлім көп күттірмеді. Осылай зұлымдық пен жақсылық арасындағы арпалыста жақсылық жеңіске жетеді. Егер осындай видеоларды жиі көргіңіз келсе, каналға жазылып лайк басуды ұмытпаңыз. Қоңырау шалып қосып қойыңыз. Сіздермен бірге болған кино айтушы.